Hello, in this video, we're gonna talk about position of adverbs and expressions of frequency. Position орындары, adverbs стилдердің және expressions выражениялардың of frequency жиілік. For vocabulary, we're gonna learn adverbs and expressions of frequency. Яғни жиілікті білдіретін үстеулер және сөз тіркестерін үйренетін боламыз. For pronunciation, we have the letter H. H әрібі қалай естіледі. The topic is short life, long life. Қысқа өмір, ұзақ өмір. How often do you eat fruit every day? How often, қаншалықты жиі, do you eat, сен жейсің, fruit, жеміс. Every day, әр күні. We have vocabulary here, adverbs and expressions of frequency. Complete the gaps with a time word. Listen and check. Бізге gaps, бос орындарды, time, уақыт сөзімен толықтыру керек. 60 seconds, 60 секунд, бізде минут, a minute. 30 minutes, 30 минут, half an hour, жарты сағат. 60 minutes is an hour, бір сағат. 24 hours, 24 сағат, a day, күн. 7 days, 7 күн, is a week, бір апта. 4 weeks, 4 апта, бізде ай, a month. 12 months, 12 ай, a year, жыл. Let's go to page 153 to learn about words about time in parts 2 and 3. Alright, let's go. So, expressions of frequency, жиілік, сөз тіркестері, выражениялары. Complete the expressions. How often do you see your friends? Қаншалықты жиі сен көресің сенің достарыңды. Достарыңды қаншалықты жиі көресің. Every бізде оқылады every деп, мұнда 4 түрлі дыбыс шығады ол сөзден 5 әріп болғанымен соның транскрипциясыдыр. Әр күні ол Monday, дүйсенбі, Tuesday, сейсенбі, Wednesday, сәрсенбі, Thursday, бейсенбі, Friday, жұма, Saturday, сенбі, Sunday, жексенбі. Every week, әр апта. Week 1, week 2, week 3, etc. және тағы басқа. Every month, әрбір ай. January, қаңтар, February, ақпан, March, наурыз, etc. тағы басқа. Every year, әр жылы. It's 2001, 2002, 2003, etc. Once деген бір рет деген сөз. Once only on Mondays. Тек қана дүйсенбі күндері дейді. So once a week, аптасына бір рет. On Mondays and Wednesdays. Дүйсенбі күндері және сейсенбі күндері. Сонда ол 2 рет. Twice a week. Аптасына 2 рет. On Mondays, Wednesdays and Fridays. Яғни 3 уақыт. 3 рет. 3 times a week. In January, April, July and October. April бізде сәуір, July шілде, October қазан. 4 times 4 рет жылына. A year. Listen and check. Cover the left hand column. Бізге мына жақты жабу керек. Тест жасап және айту керек мыналарға қарап не екендігі. Мысалға Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday. Демек ол әр күні every day дейміз. Week 1, week 2, week 3, etc. It's every week. January, February, March, etc. It's every month. 2001, 2002, 2003. This is every year, only on Mondays, once a week. On Mondays and Wednesdays, twice a week. On Mondays, Wednesdays, and Fridays, 3 times a week. In January, April, July, and October, 4 times a year. Alright. And now we do 3. Adverbs of frequency. Бізде жиілік үстеулері бар. Олар бізге қаншалықты жиі іс-әрекеттің орындалатындығын білдіреді. Оларға біз always жатқызамыз, әрқашан деген сөз. I always get up at 7 during the week. Апта күндері, апта бойы 7-де тұрамын. Always әрқашан. I
Often деген британдық ағылшын акценті. Often деп американдықтар оқиды. I often жиі go to the cinema after work. Мен жиі барамын кинотеатрға жұмыстан кейін. I usually әдетте. I usually finish work at 6. Мен әдетте 6-да аяқтаймын жұмысымды. I sometimes meet a friend for lunch. Мен кейде кездестіремін досымды for lunch. Яғни кездесемін досыммен обед жеу үшін. Түскі I hardly ever мен еле әрең дегенде, зорға дегенде go to the theater. Театрға барамын. I never мен ешқашан have coffee. Кофе ішпеймін дейді. Okay, now let's match these sentences 1 to 6 with A to F. What do the highlighted words mean? Біз белгіленген сөздердің не мағына беретінін айттық. Always әрқашан, often жиі, usually әдетте, sometimes кейде, hardly ever әрең, never ешқашан. About 7 or 8 times a month. 7 немесе 8 рет months айына. Онда ол often жиі. I start work at 8 every day. Әр күні сағат 8-де жұмысты бастаймын. Демек ол әрқашан. It's B. Нет. Мүмкін usually әдетте. Әдетте болуы мүмкін, немесе always әрқашан болуы мүмкін. Қазір қарап көрейік басқа сөйлемдерді. Мүмкін always'ге басқа сөз дұрыс келеді. But on Fridays we stop at 3. Бірақ дүйсенбі күн жексенбі бізге сөйлемдердің жартысын табу керек. Яғни, бізде мысалға I often go to the cinema after work деді. Мен жиі кинотеатрға барамын about 7 or 8 times a month. Яғни, ол айына 7 немесе 8 рет деп айтып жатыр. Жалғасады. Екі сөйлем бір-бірімен байланысып тұр. Енді қалғанын оқимыз. I start work at 8 every day. дейді. I always get up 7 during the week. Мүмкін. But on Fridays we stop at 3 дейді. C, мысалы, usuallyға келеді. Себебі мен әдетте жұмысты бітіремін 6-да, бірақ on Fridays жұма күндері біз тоқтаймыз 3-те, at 3. Only I don't like it. Мен оны жақсы көрмеймін. Яғни, кофе туралы айтып жатыр. I never have coffee. Мен ешқашан кофе ішпеймін. I don't like it. Маған ол ұнамайды. Only once or twice a year. Тек бір рет немесе 2 рет жылына. Онда ол бізде 5. Hardly ever. Зорға дегенде театрға барамын. Тек бір рет немесе 2 рет жылына. About once or twice a month. Бір рет немесе 2 рет айына. So it is I sometimes мүмкін. Мен кейде кездесемін досыммен обедке. So we have B left. Мен әрқашан 7-де оянамын. I start work at 8. Мен жұмысымды бастаймын 2-де әр күні. Сондықтан ол ерте тұрады. Әрқашан. Okay, let's listen and check. Normally, әдетте дегеннің басқа синонимы. Normally is the same, бірдей, as usually. Әдетте. I normally get up early means I usually get up early. Екеуі де бір мағына. Сөз. Normally, usually, әдетте. Cover sentences 1 to 6 and look at A to F. Can you remember the sentences? You can do this as practice. And let's go back to page 32. Grammar. Position of adverbs and expressions of frequency. Read the text about British teenagers. Is it the same in your country? Оқы тексті жөнінде британдық подростктар туралы, жасөспірімдер туралы. Ол да бірдей ме сенің елінде? Today's teenagers may not live as long as their parents. Қазіргі кездегі жасөспірімдер may not live, өмір сүрмеуі мүмкін,
as long, ұзақ as their parents. Өздерінің ата-аналар секілді ұзақ өмір сүрмеуі мүмкін. Okay, let's read it. Interesting. Doctors are worried that today's teenagers have a very unhealthy lifestyle and may not live as long as their parents' generation. Research shows 30% of teenagers never have breakfast. They eat fast food at least 2 or 3 times a week, and 75% hardly ever eat fruit or green vegetables. They don't usually sleep 8 hours a day. 30% sleep only 4 to 7 hours. They are often tired in the morning. They spend about 31 hours online every week. A lot of teenagers never do sport or exercise. Let's now translate. Дәрігерлер уайымдайды, қазіргі жасөспірімдерде өте денсаулығы нездоровый, денсау емес, лайфстайл, өмірлік стилі бар деп. Және мүмкін өмір сүрмейді ұзақ өздерінің ата-аналарындағы generation, поколение. Сияқты research shows. Research, зерттеулер көрсетеді. 30% жасөспірімдер ешқашан таңғы ас ішпейді. Олар жейді fast food, то есть кем дегенде 2 немесе 3 рет аптасына, және 75% әрең дегенде жейді жеміс немесе жасыл көкөністерді. Олар әдетте ұйықтамайды 8 сағат күніне. 30% ұйықтайды тек қана 4-тен 7 сағатқа дейін. Олар жиі шаршайды таңертең. Олар жұмсайды примерно 31 сағатта онлайн әр апта. Көптеген жасөспірімдер ешқашан спортпен немесе жаттығу жасамайды. Okay. Now look at the position of the highlighted words. Енді position деген орнына, белгіленген сөздердің орнына қара дейді. And expressions, және де выражениялар. Circle the correct rule. Дөңгелекте дұрыс ережені. Adverbs of frequency, for example, usually go. Мысалы, жиілік үстеулері go, жүреді. Before алдында, after соңында, a main verb, негізгі етістіктің before or after the verb be. Алдында немесе соңында be етістігінің дейді. Бізге осы біреуін берілу керек, before немесе after дегенін. Енді қарап көрейік, бізде adverbs of frequency will never, hardly ever, usually, often, never. Бұл етістіктерге қарасақ, етістік бізде have, мысалы, кеп тұр ол, және eat дегенде етістік, sleep дегенде do деген етістіктердің барлығы негізгі етістіктер, негізгі мағыналар бар. Олар бізде осы үстеулерден кейін келіп тұр, демек бұл үстеулер жүреді алдында, негізгі етістіктің алдында. Алда етістік be, бізде мұнда тұр. Are деген, to be етістігінің present simple'да 3 түрлі формасы бар еді. Am, is, are деген. Соның are деген формасы мұнда тұр. Ол бізде үстеудің алдында келіп тұр, демек бұл үстеулер to be етістігінен кейін жүреді. Ал енді expressionsке келейік. Выражениялар. Жиілік. Олар every week, әр апта деген сияқты сөздер. Ол бізде 2 or 3 times a week деген кей. Және бізде every week деген бар. Олар бізде келіп тұр. Go at the beginning, басында, or at the end of a phrase or sentence. Немесе соңында фразаны немесе сөйлемнің дейді. Қарасақ, сөйлемнің соңында келіп тұр. Every week, мұнда 2 or 3 times a week деп те сөйлемнің соңы емес, бірақ мынау фраза they eat fast food деп сөйлемнің басы айтылып келеді де, оның қаншалықты жиі болатындығы оның соңынан айтылады. 2 or 3 times a week деп. Және қалған келесі жалғасып тұрғаны басқа сөйлем болып келеді. Сондықтан біз оны at the end, соңында фразаны немесе сөйлемнің деп белгілейміз.
осындай ереже шығады. Okay, now let's go to page 130 and learn more about adverbs and expressions of frequency and practice them. So, we have adverbs of frequency here. In the first, I always have toast for breakfast. Мен әрқашан тостер таңғы асқа жеймін. Do you usually go to work by bus? Сен әдетте жұмысқа автобуспен барасың ба? She doesn't often go to the cinema. Ол жиі кинотеатрға бармайды. They are sometimes late. Олар әдетте кейде кешігеді. She hardly ever watches TV. Ол әрең дегенде теледидар қарайды. He's never stressed. Ол ешқашан стресстенбейді. Бұлардың барлығына ереже мында жазылған. We use adverbs of frequency to say how often do you do something. Біз қолданамыз істеуді жиілік айту үшін қаншалықты жиі сен жасайсың бір нәрсені. Adverbs of frequency go before all main verbs except be. Жиілік істеулері жүреді алдында барлық негізгі етістіктердің кроме except be, be-ден басқасы. Ал be етістігінен кейін келеді олар. Олардың барлығы мұнда сөйлемде көрсетілген. They are sometimes деп тұр. Go болса often оның алдында келіп тұр. Use a plus verb, яғни positive болымды етістік қолдан дейді. With never, ешқашанмен бірге болымды етістік қолдан. And hardly ever, және hardly ever менде. He never smokes, ол ешқашан шекпейді. Немесе not he doesn't never smoke, яғни ағылшын тілінде ереже бар. Екі негативті сөз бір сөйлемде келе алмайды. Бір негативті сөз жеткілікті, ол сөйлемді негативті қылуға. Сол себепті never деген өзі негативті сөз ешқашан деп тұр. Сол себепті етістігімізге болымсыз қылудың қажеті жоқ. Ешқашан шекпейді деп тұр. In negative sentences, the adverb of frequency goes between don't or doesn't and the verb. Болымсыз сөйлемдерде жиілік істеулері жүреді арасында don't пен doesn't, яғни олар көмекші етістіктер болымсыз сөйлем жасау үшін қолданылатын және етістіктің арасында жүреді. Мысалы, she doesn't often go, doesn't көмекші етістік, go негізгі етістік, оның ортасында біздің жиілік істеу отыр. Now, the second, I have English classes twice a week. Менде ағылшын сыныбы бар, класы аптасына 2 рет. She doesn't work every day. Ол әр күні жұмыс жасамайды. Expressions of frequency usually go at the end of a sentence or verb phrase. Жиілік выражениялары, сөз тіркестері немесе әдетте жүреді соңында сөйлемнің немесе етістікті фразаның. Okay, if that's clear, you can do exercise A and B of 4C on page 131 to practice. And now we go to the page 33 back. All right? Here we are. Make true sentences about you with the verb phrases below and an adverb or expression of frequency. Compare with a partner. Шынайы сөйлемдер жаса, жөнінде өзін бірге етістік фразалар төмендегі етістік фразалармен бірге өзін жайлы шынайы сөйлемдер жаса. Және үстеу немесе выражениясы жиілік соларды қолданып дейді. Compare with a partner, салыстыр партнермен бірге. Be late for work or school, жұмысқа немесе мектепке кешігу. Go to the hairdresser, яғни шаштаразшыға бару. Be tired in the morning, таңертең шаршаулы болу. Do housework, үй шаруасын жасау. Watch the news on TV, теледидардан жаңалықтар қарау. Check your email, имейліңді, почтаңды тексеру. Go to the cinema, кинотеатрға бару. Chat online, онлайн сөйлесу. Және сөйлем жасайсыздар, осыларды қолдана отырып қаншалықты жиі осыларды жасайтындығыңызды. I'm often late for work. Мен жиі жұмысқа кешкемін. I check my emails 5 times a day. Мен почтамды, имейлімді күніне 5 рет тексеремін деп. Now for pronunciation. Listen and repeat the words and sound. We have H, it's in house. Үй дегендегі Х дыбысы. How, қалай. Hardly, еле-еле, зорға. Healthy, денсау, здоровый. High, жоғары. Have, бар болу, иметь. Hungry, аш. Happy, бақытты.
Listen and circle the word where H is not pronounced. Яғни кейде бұл H әрпі дыбысталмайды. Pronounced дыбысталады деген сөз. Not pronounced дыбысталмайды. Harry is a hairdresser. He hardly ever has breakfast. He only has half an hour for lunch. He often has a hamburger for dinner. Harry isn't very healthy. Демек, барлығында х дыбысталады, тек hour деген сөзде, яғни сағат, бір сағат деген сөзде hour. Біз х-ны дыбыстамаймыз, бірақ жазылады. Let's go to page 166 to look at the typical spellings for this sound. So, it's this page for us. And we have that sound around here. Must be here. House. We have happy, бақытты, hungry, аш, hotel, қонақүй, behind, артында, hall, зал, head, бас. Сондай-ақ бізде who деген сөзде де кім деген х дыбысы дыбысталады. Whose, кімнің дегенде де х дыбысталады. Okay, that's it. Now let's go back to the main page again. And let's continue with reading and speaking. Work in pairs. Tick 5 things which you think help people to live to be 100. Then read the article to check. Жұп болып жұмыс жаса. Тик, яғни птичка белгісін қой. 5 затқа, которые ты думаешь, сен ойлайтын, help people, адамдарға көмектеседі деп, to live, өмір сүру үшін, to be, болуға, жүзге дейін өмір сүру үшін. Кейін оқы мақаланы және тексеру үшін дейді. They have a big family, оларда үлкен отбасы бар. They aren't in a hurry, олар асығыс емес. They sleep 8 hours, олар ұйықтайды 8 сағат. They have pets, олардың үй жануарлары бар. They hardly ever eat meat, олар өте сирек деп аударайық, hardly ever дегенде, еле дегенде ет жейді. They drink a little alcohol, олар кішкентай, яғни кішігірім алкоголь ішеді, қолданады, яғни көп емес деген сөз. They often go to the doctor, олар жиі дәрігерге барады. They work outside, олар сыртта жұмыс жасайды. They often see friends, олар жиі достарын көреді. Now let's read the article and then check. The secrets of a long life. Құпиялары ұзақ өмірдің дейді. In 3 areas of the world, a very high number of people live to be 100. Scientists want to know why. What do the 3 places have in common? 3 бөлігінде әлемнің өте жоғары мөлшердегі адамдар өмір сүреді 100-ге дейін. Ғалымдар келеді, білгісі неліктен екенін білгісі келеді. Не 3 жерлер бар ортақ? Не нәрсе ортақ осы 3 жерлерге? Ecuador. Vilcabamba, a small village in the Andes, is often called the Valley of Long Life. What's its secret? Firstly, Vilcabamba is not very hot or very cold. The temperature is usually between 18 and 27 degrees, and the air is very clean. Secondly, people work hard in the fields and do a lot of exercise. Thirdly, their diet is very healthy. They eat a lot of fruit and vegetables, and they hardly ever eat meat or fish. The water they drink from the river in Vilcabamba is very rich in minerals. They also have a good social life. In Vilcabamba, people say the left leg and the right leg help you to be healthy because they take you to your friends' homes. Okay, now let's translate. Vilcabamba кішкентай ауыл, Ants, яғни Ант таулары бар, сол жердегі кішкентай ауыл. Жиі аталады The Valley, Долина of Long Life. Ұзақ өмірдің долинасы, яғни жолы деп мүмкін. What's its secret? Оның
құпиясы неде? Біріншіден, Вилкобамба өте ыстық емес, немесе өте суық. Температура әдетте 18 және 27 градус арасында. Және ауа өте таза. Екіншіден, адамдар жұмыс жасайды қатты in the fields, полияда. And do a lot of exercise, және жасайды көптеген жаттығулар. Үшіншіден, олардың диетасы өте жақсы, дені сау, полезный, здоровый. Олар жейді көп жеміс және көкөністер, және олар өте сирек ет немесе балық жейді. Су олар ішеді өзеннен, Вилкобамба да. Өте бай минералдарға. Олар сондай-ақ бар жақсы әлеуметтік өмірі бар. Яғни social life. Адамдармен араласатын әлеуметтік өмірі, немесе қоғамдық өмірі бар. Вилкобамбада адамдар айтады, сол аяқ және оң аяқ көмектеседі саған денің сау болу үшін, себебі олар апарады сенің достарының үйіне дейді екен. Okay, Italy. In Agliastra, a mountain region of Sardinia, 1 out of every 200 people lives to be 100, and they are normally very healthy too. Most of the people in the villages work outside in their fields and with their animals. They have a healthy diet with a lot of vegetables and not much meat or fish. They hardly ever take any medicine, but they usually drink a little grappa before they go to bed. Life is hard, says Fortunato, who is a shepherd, but I am never stressed. I never read the newspaper because I can't read very well. Италия. Аглиастрада таулы аймақ, Сардинияның таулы облысында, немесе аймағында, әрбір 200 адамның біреуі өмір сүреді 100-ге дейін. Және олар әдетте өте дені сау, сондай-ақ көптеген адамдар, сол адамдар сол ауылдардағы жұмыс жасайды сыртта, in the fields, полияда, және өздерінің жануарларымен. Оларда бар дені сау диета. Олардың диеталары жақсы, дені сау, полезный, здоровый. Көптеген жем-шидекпен және көп емес ет немесе балықпен дейді. Олар өте сирек қандай да бір дәрі болсын ішеді, бірақ олар әдетте ішеді кішкене граппа деген нәрсе аталатын олардың сусының алдында олар баратын ұйықтауға. Ұйықтардан алдын кішкене граппа ішеді. Өмір қатты деп айтады Fortunato. Who is a shepherd? Яғни ол қойшы екен. Қойшы Fortunato. Бірақ мен ешқашан стресстенбеймін. Мен ешқашан оқымаймын газет, себебі мен оқи алмаймын, өте жақсы. Japan. People in Okinawa in Japan do not have big meals. They usually just have vegetables and fish, and they often eat soya. Okinawans are very active and they often work until they are 80 or more, but they also relax every day. They see friends and they meditate. Ushi from Okinawa is 107. In the evening, she often dances with her daughter and has a glass of sake. I want to have a boyfriend, she says. When journalists ask people from Okinawa, what is your secret? They answer, we are happy, we are always positive, and we are never in a hurry. Japonia. People Okinawada, Жапониядағы do not have big meals. Үлкен тамақтары жоқ. Яғни көп тамақ ішпейді деген сөз. Олар әдетте тек қана көкөніс немесе балық жейді. Және жиі соя жейді. Соя деген мұнда жазып қойған екен. A kind of bean typical in Asia.
Азияға типичный, тиесілі бин, бізде горох. Горохтың бір түрі. Бин. Бұршақтың бір түрі. Бин. They usually just have vegetables. Okay. Okinawans are very active. Окинавандықтар, яғни адамдар, тұрғындар, өте активті, яғни қозғалғыш, көбірек қозғалады. And they often work, және олар жиі жұмыс жасайды, дейін, they are 80, омо, 80-ге дейін немесе одан да жоғары, одан да көп, more, олар жұмыс жасайды. But they also relax every day. Бірақ олар сондай-ақ демалады әрбір күні. Олар көріседі достарымен және олар медитация жасайды. Уши from Окинавадан 107-де кешкісін ол жиі билейді бірге өзінің қызымен және глас, стакан, саке. Саке деген Japanese alcohol drink. Жапондық алкогольді сусынды саке деп атайды. Сакеден ішеді екен. Бір глас, шыны, немесе стакан. Мен қалаймын жігітім болғанын дейді. Ол айтады, журналистер сұраған кезде адамдардан Окинавадағы сіздің құпияңыз неде деп, олар жауап береді. Біз бақыттымыз, біз әрқашан позитивтіміз және біз ешқашан асықпаймыз. Аграппа деген in Italian alcohol drink. Аграппа деп оқыған жаңағы сөйлемде мұнда. Ол итальяндық алкогольді сусын екен. Okay. Read the article again. In which places are these things important? Мақаланы тағы оқы және қайсы орындарда мына заттар маңызды дейді. A special kind of water. Арнайы түрдегі су дейді. A special kind of food. Арнайы түрдегі тағам. The weather. Ауа райы. A special kind of drink. Яғни drink сусын. Мұнда water sauce, drink сусын. Мүмкін біз жаңа оқыдық, ол бізде болды тамақ, тамақ жиі болмады, сондықтан да мүмкін бізде тамақ бірінші орында, a special kind of water екінші, the weather 3, special kind of drink 4 and 5 maybe. Underline new words or phrases in text and compare with a partner. Астынсыз дейді жаңа сөздер немесе фразалардың тексттерін және салыстыр партнермен. Try to guess their meanings. Байқап көріп табуға олардың мағынасын. Choose 2 words to learn from each text. Таңда 2 сөзді үйрену үшін әрбір тексттен. Look at the 5 things that are in the texts. Are they true for people in your country? Қара 5 затқа A-дегі тексттен. Яғни A-де мысалға осы жерде 5 затқа тичка қой деп еді, соларда қара дейді тексттен. Are they true for people in your country? Олар шын ба адамдар үшін сенің еліңдегі. Do you think they have a healthy lifestyle? Сен ойлайсың ба олардан өмір сүру салты жақсы деп, салауатты деп. Okay, communication short life or long life. Page 101, interview your partner with a questionnaire, then change roles. Яғни 101-ші бетте бізде questionnaire анкета бар. Сұрақтармен соны интервью жаса дейді партнеріңді. Кейіннен change roles, рөлдеріңді ауыстырыңдар дейді. Және бізде song бар мұнда. Who wants to live forever? Кім қалайды өмір сүруді forever? Всегда, forever, навсегда. Әрдайым. На всю жизнь. Яғни шексіз кім өмір сүргісі келеді деген өлеңді тыңдасаңыздар болады. 2.52. That's it for today's lesson. Thank you so much for your attention. Bye.